Assalamu alaikum, atı ötini kalalı. Hemde dövür jasları korset uva klasmetleri sizben efir kalalı korset programımızdan şüda kuançlımız. Korsetimizdik bugünkü sana arkalı, paytahtımız Nöks kalamızda jilasan Real School oku orayının bugünkü de jaslarga jaratı batkan ımkaniyatlarını sizben birge talqılı uva hareket etemiz. Ассаламу алейкум, көрсетуімізге қош келіпсіз. Келін міне көрсетуімізді басар алында ең дәстілеп со Real School мектебінің ашылуы. Әмде бұның бүгін күнде жасылар қандай ымканиятларды ұсыныс ете алады. Содан сөйбетімізді бастаса. Ассаламу алейкум, өлем бар. Мен Real School жеке мектебінің администраторы Умида боламын. Мектебіміз өткен жылы 2023 жылы ашылды, 10-11 классларға. Осы жолы болса, 1 класстан 11 класс оқушыларына шекен ашылып атыпты. Математика, ингліз тілі пәніне қан келістерге мектеп. Мектебімізге 1 класстан басап оқушыларымыз қабылданады. 1 класс оқушылары сөйбеттен өтулері керек, ал одан үлкен класслар болса, тест тапсырып, тест арқалы қабылдаймыз. Мектеп бітірген уақытында хамме мектептердегідей аттестат беріледі. Және қазіргі заман талабы болған IELTS, Multilevel, SAT сертификатларын алуға кепілдік береміз. Яғни біздерге келген оқушылардың қамбесі сол сертификатларды ала алады. Мінеке жоғарда айтып өттіңіз, сол жоғары класстағы оқушылар тест сынақлары тек арнада оқуға қабыл етіледі. Ал бұл оқушыларға, яғни жасларымыз қайсы пәндерден тест сынақларына өтуі керек? Тикарнан бірінші біздерге математика ингліз тілі пәнінен тест шешеді. Хам, егер тестті жоғары бал 50%, немесе одан жоғары болатын болса, мектебімізге құжаттарын қабылдаймыз. Егер 50%-ден төмен болатын болса, 3 ай сынау мүддетімен қабылдаймыз. Яғни оқушы біздерге келгеннен кейін математика ингліз тілі пәнін нөлден бастап тереңдестіріп үйретіледі. Хам, 3 ай сынау мүддеті беріледі. Егер сол сынаудан тестарымыздан жоғары нәтиже көрсететін болса, онда мектебімізде оқи алады. Енді бұл жерде оқу жағдайлары қандай? Мысалы ретінде сол жеке оқу мектептері білеміз, жатақжай, ямаса басқа да қолайлықлар жаратуы мүмкін. Ал бұл жерде қандай түрде болады? Мысалы ретінде Нөкіс қаласынан тысқардан келіп оқушы жастарымыз үшін. Қазір мектебімізде жатақханамыз жоқ, бірақ оқушыларымызды 3 мезгіл ауқатпенен тәмелей аламыз. Яғни оқушы мектепке келгеннен бастап 3 мезгіл ауқаты беріледі. Енді бұл жердегі сабақ барысына тоқтап өтсек, сабақлар ұлыма қайсы тілдерде алып барылады? Сол жеке мектептер сияқты шет ел тілдерінде ме, ямаса қарақалпақ тілімізде де сабақтар алып барыла ма? Мектебімізде негізі рус класстарға ашып едік, бірақ қарақалпақ класстарға сұраныстар көп болғандығы үшін қарақалпақ класстарым рус класстарымыздан бар. Рахмет жауабыңыз үшін. Неге бүгін күнде сыр емес, шет тілдерін оқуға қызығушы жастарымыз көп, дәуір талабына байланысты. Енді тек қана бұл жерде сол ингліз әмде математикадан басқа қайсы пәндер оқытылу ымканияты бар бүгін күнде? Математика ингліз тілі пәні тереңдестіріп үйретіледі мектебімізде. Басқа пәндер мемлекеттік мектептер сияқты өзінің ұстаздарымен бірге өтеді. Енді сол ұстазлар мәселесіне тоқтап өтсек, ұстазларымыздың білім дәрежесі қай дәрежеде болу керек бұл жерге жұмысқа қабылдау ямаса сол оқыту барысында жұмыс істеу үшін? Бастауыш класс мұғалімдерін қазір біздер 20 жылдық, 30 жылдық тәжірибеге ие ұстаздарымызды алып жатырмыз. Басқа одан жоғары абутенетлерге сабақ беретін ұстаздарымыз болса, оларам абутенетлерге жылдауымында жоғары нәтиже көрсетіп жатырған әр жылда ДТМТ сынақтарынан 98-97% оқушылары кірген ұстаздарды қабылдап жатырмыз. Мінекей сіздің сол жоғарыда айтқан сөзіңізге тікарланатын болсақ, бұл жерде тек қана мектеп жасындағы балалар емес, ал бәлкім сол мектепті жұмақлаған жастарымызда абутерентлерді таярлану ымканиятына ие бола алады.
мектебіміздің өзі тек қана мектеп оқушыларын қабылдайды, 1-ші класстан 11-ші класқа шекен. Ал мектеп біткеген абутерентлеріміз Real Education деген оқу орайымыздыға барып таярланса болады. Демек, сол жастың сол жерге 1-ші класстан басылап, оның жоғары оқу орнына кіремен деген жеген байланысты тәмелей алады бүгінгінде. Рахмет жауабыңыз үшін. Енді мінекей сол көпшілікті қызықтырған сұраулардың бірі, бұл жерге оқуды барысында төлемлер жағынан қандай төлем төлене ме, яғни болмаса сол мемлекет тарапынан гранттар тиқарында оқуға қабылдана ма? Осы жылы мектебіміздің ашылу мүнәсібетімен 10-11 класслар арасында 300 миллион сомлық грант ойнаттық. Грантты жеңіп алу үшін оқушылар математика ингресс тілі пәнінен белеседі. Математикадан 30 сұрау, ингресс тілінен болса 4 скилл және психологиялық сұраулар, яғни беседа болып өтті. Сәубет, 300 миллион сомлық грант болғанда әр оқушы бір жыл дауамында бірінші орын алған оқушыларымыз мектебімізде бір жыл дауамында бейпі оқу мүмкіндігіне ие болады. Ал қалған 10 оқушымыз болса, бір жыл дауамында 50% скидкаға ие болды. Бұл әлбетте оқушыларымыз үшін үлкен жеңілдік. Мінекей, бүгін күнде сіздің мектебіңіз бір класқа қанша оқушы қабылдай алады, һәм де ұлыма мектеп көлемі бойынша қанша оқушыны оқыту, һәм де тәлім-тәрбие беру жұмыстарын алып бара аласыз бір уақыттың өзінде? Бір класта ең көп дегенде 18 оқушы оқи алады, яғни максимум. Себебі ұстазларымыз оқушыларменен, әр оқушыменен жеке кездесуге уақыт табу керек. Ал ұлыма мектебімізге 650 оқушы қабылдай аламыз. Мінекей, бүгінгі күнде сіз, демек, 18 дана жасымызды жоғары оқу орнына кірте аласыз. Ямаса, басқа да класслар тиқарында қосылған түрде бірнеше класслар биылғы бітірушілеріңіз бар ма? Биылғы бітірушілерімізге келетін болсақ, 10-11 класстарды жоғарыда айтып өткенімдей өткен жылы даярладық. 99% оқушыларымыз оқуға кірді, Аллаға шүкір. Осы жылы болса, біздерде рус классларымыздан, қарақалпақ классларымыздан қазір наборларымыз уже толып тұрды. Мінекей, сабақтан тысқары, ямаса сол оқушының өзінің бос уақытларын бүгінгі күнде бәнд етуге көп бар қаратылмақта. Бұл туралы сіздің мектебіңізде қандай шариатлар жаратылған бүгінгі күнде? Мектебіміз әсіресе бастауыш класс оқушылары енді мектепке келіп отырғандығы үшін тек қана сабақтан жалығып кетеді. Сол үшін бастауыш класс оқушыларымызға шахмат, гимнастика, таэквондо, футбол және жүзу деген спорт түрлерін қосып қойыппыз. Яғни оқушылар азанғы сабақтан кейін, түсіліктен кейін сол спорт түрлерімен шұғылданады, һәм үйге тапсырмасын мектептің өзінде ұстазымен бірге даярлайды. Оқушы үйіне тек қана демалу үшін барады, себебі қазіргі программалар жүді қиын болып отырғандығы үшін үйге тапсырмаларды мектептің өзінде даярлатып жібереміз. Одан үлкен 5-ші һәм 9-ші класс аралығындағы оқушыларымыз, олар сәл үлкенірек, белгілі бір кәсіпке бағдарлану дәуірінде болғандығы үшін оларға икигай, лидерлік, тайм-менеджмент, экономика сабақтарын қосып қойыппыз, яғни психологтарымыз сол сабақтарды өтеді. Аймай, психолог, ұстазы және атаны байланысып тұрып, оқушының нәтижесін шығаруға әрекет етеміз. Һәм аймай ата-аналар жиналыстары болып тұрады. Әптелік, һәм айлық тест нәтижелерін ата-анамен бірге додалап шығамыз. Енді бұл жерге оқуға түскен сол жасымыз, яғни сол оқушы сол жерді бітіріп шығу мүмкіндігіне толық ие ме, ямаса қандай да бір себептерге байланысты оқуды өзлестіре алмауы, ямада басқа да себептерге байланысты оқудан шетлестірілу мүмкіндіктері бар ма? Олар қандай жағдайларда оқудан шетлестірілуі мүмкін? Жоғарыда айтып өткенімдей, тест арқылы қабылдаймыз дедім. Егер 50%-тен төмен шешетін болса оқушы, онда 3 ай сынауменен, егер 3 ай сынағымыздан өте алмай қалатын болса, мектебімізден шеттетуіне тура келеді. Аймай тест нәтижелері жоғары көрсеткіштерді көрсетпесе, біздер қолымыздан келгенше әрекет етеміз. Егер бәрібір инсанның өзіне байланысты болғаннан кейін, егер ізін алып кете алмайтұғын болса, онда мектебімізден шеттетуге тура келеді. Мінекей, жастарымыз, ұлыма жоғарыда айтып өттіңіз, бұл жерге азанғы уақыт келгеннен кешкі уақыт қайтады, яғни нешеден неше аралығында мектеп қарауында болады. Азанғы сағат, мемлекеттік мектептердегідей азанғы сағат 8:30-нан кешкі сағат 5:30-ға шейін мектепте болады. Бұл дәуірде оқушы
өзінің мемлекеттік мектеп сабақтарын даярлайды. Спорт түрлері және жа психологиялық курслар, хам математика английский репетиторлар, хам мес соның ішінде сағат 5:30 шекен болады. Неке мектеплерді белгілі сол демалыс уақыты болуы тиіс. Енді жасымыз, яғни сол оқушы бұл жерге 8 ярымдан келеді оғын болса, кешкі 5-ке дейінгі аралықты ұйқылап демалмаса, менімше оның оқу қабылауы төмелеп кетсе керек. Бұл хақындағы бұл жердің ұмканиятлары қай дәрежеде? Мектеп сабақтығын таярлап болғаннан кейін, әлбетте оқушыға түсіліктен кейін бір-бір ям сағат демалуға, өзіне уақытта жатуға уақыт беріледі. Хан демалып, мен тынықтырып алғаннан кейін қайтадан сол сабақтықларын, таярлықларын дауым етеді. Бұл бір классқа бекітілген мұғалім, яғни оқытушы, сол азаннан басылап кешке дейін сол оқушылармен бірге істеседі. Хатта олардың үйге тапсырмаларын да жерде істеп қайтады. Демек, үйге барғаннан кейін оқушының бұл жердегі істерін тәкірлау үшін оларға қосымша тапсырмалар беріле ме, ямаса осы жерде орылап кеткенменен болды ма? Осы жерде орылайтыны болғанда, мысалы үшін бастауыш класта жазатын нелері бар. Енді ингліз тілі бәрібір ядлау керек, переводлау керек деген сияқты. Переводлайтын, ядлайтын жерлерін үйінде ядлайды. Былайынша жазатығын сабақларын мектептің өзінде дайындайды. Неге бүгін күнде балалардың сол психологиясына, яғни сол сабақ уақытындағы олардың психологи шаршаулары, бұларға қарсы бүгін күнде мектеплерде іс-әрекеттер көрілмекте. Ал сіздің мектебіңізде бұларға қарсы қандай іс-әрекеттер жүргізілген? Осы жылы мектебіміздің ішкі көріністері, класслары қайта ісленді. Хар бір ісленген реңлер, яғни классларға, кабинеттерге берілген реңлер баланың психологиясына тәсір етеді. Яғни кітапқа мындай көп қараған уақытта, мысалы үшін атырапқа қарайды ғой, сол уақытта миды сәл тынықтандырады ғой, көзді демалдырады ғой, реңдерменен дизайнерімізді өзі профессионалдар істеп қойды. Рахмет сұрағыңыз үшін. Мінекей бүгінгі күнде сол электрон доскалар, ямаса басқа да құрылмалар көплеп мектептерде табылып жатыпты. Ал бұл жердегі ұмканиятлар, сол информатика тарауы бойынша басқа тарауларға салыстырғанда сол мектеп жағдайында, ақуайын мектептерге салыстырғанда бұлардың ұмканият дәрежесіне тоқтап өтсеңіз. Қазір мектебімізде IT және робототехника тарауларда рауажыланып, оқушылар өзінің қызығушылығына қарап, сол тарауға қатынаса болады. Әлбетте, хар бір оқушы компьютер және басқа да керекті техникалармен тәмбірленген. Неге көрсетуіміздің бүгінгі саны үшін ажыратылған уақытта өз жұмағына жетіп алды. Әлбетте, сізге де сол көрсету үшін өзіңіздің қымбатлы уақытыңызды ажыратып келген үшін рахмет айтамыз. Әмде өзіңіздің де сол біздің ықыласметтерімізге ұсыныс һәм пікірлеріңіз болса, мархамат жолдасаңыз болады. Сізге де көрсетуіңізге шақырғаныңыз үшін рахмет. Бәрше білімді жастарымызды мектебімізде күтіп қаламыз. Оқып білім алудан ешқашан шаршамаңыз. Әлбетте, бізді сіздің сол жасыларымызға оқыту, әмде білім беру тарауында ұлыма мектеп жәмәтіңізге тасқын табыслар тілеп қоламыз. Мінекей ұсының мен көрсетіміздің бүгін саны өз жұмағына жетіп алды. Бәршеңізге дұқатлаңыз үшін рахмет.